Мұрағат тарих айнасы, соғыс жылдарынан сыр шертетін құнды жәдігерлер қазір осы мұрағаттардың қорында. Онда солдаттардың майдан даласында тұтынған бұйымдары, сарғайған суреттері, тіпті туған туысымен жан-жарына жазған хаттарының түпнұсқалары бар. Астаналық ардагер Мінайдар Боранбаевтың да майдандағы өмірінен сыр шертетін бірқатар дүниелер қазір Астана қаласындағы мемлекеттік мұрағатта сақтаулы. Тарихи әрі құнды құжаттардың мазмұнымен біздің Шынара Санқызы танысып қайтты. Мінайдар ақсақалдың жылдағы әдеті осы. Жеңіс күніне бір ай бұрын дайындыққа кіріседі. 17 жасында өзі сұранып соғысқа аттанған ол екінші Беларусь майданында болыпты. Соғыстың соңғы жылдарында жауды өкшелей қуып Германияның Гаркау, Дрезден қалаларына дейін барады. Росток порты арқылы қашпақ болған неміс солдаттарының жолын кеседі. Жаңа кірген үйіне қарай мен де кірдім. Үйіне қарай кірсем, ол жақта бізде штурм деген болмайды ғой. Бір төрде штурм шебелец етті. Содан автоматым бар, кішкентай автоматым бүйтіп қараған уақытта ләңгісі бар, екеуі жейдешең отыр екен. Соғыстың ақыры кезінде бір қашып, құтылып, ағылшының жағына қарай кетуге дайындалған адамдар ғой. Штаб қалып келдік, соған мен «За боевые заслуги» деген медальға ұсынды. Қария жыл сайын Астанадағы қалалық мұрағатқа міндетті түрде бір рет келіп кетеді. Өйткені мұнда қарулас достарын еске түсіретін құнды дүниелер сақталған. Бір жерге келгесін кішкене тынышталады. Шөрден тынышталсын менен жер қазуы керек. Окоп дейді оны. Бұл күректің кереметі адамның жанын алып қалу үшін үлкен қол инструменттің бірі. Мінайдар Боранбаев майданда бірінші санаттағы радист байланысшы болды. Мынау сол өзі басқарған дивизиялық радиостанцияның радистері. Қарулас достарына деген сағынышын суретке қарап басады. Астана қалалық мемлекеттік мұрағатында соғыс жылдарынан қалған мынау тәрізді 3000-ға жуық құнды экспонат бар. Мәселен, оқ тескен мына ыдыстың 70 жылға жуық тарихы бар екен. Ал су құятын мына бөтелкенің біздің кейіпкеріміз үшін орны ерекше. Өйткені ол оның майдан даласында жанынан тастамайтын серігіне айналған. Мінайдар ата мұны бірер жыл бұрын мұрағатқа өз қолымен әкеп тапсырған екен. Біздің мұрағатта Мінайдар Боранбаев атамыздың 10 шақты құжаттар сақталған. Соның ішінде майданда түскен суреттердің түпнұсқалары, орденнің куәліктері, газет қиындылары және елбасымыздың жеңіс күніне орай құттықтау қағазы да сақталған. Қостанайдан майдан даласына Мінайдармен бірге 500 жігіт аттанса, соның тек 38-і ғана елге аман оралыпты. Біз соғысқа батыр болайық деп барған жоқпыз, дейді ардагер. Бірақ еліне, туған жеріне деген шексіз махаббаты оны батыр етіп шығарды. Шынар Асанқызы, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық арнасы.